Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Мен номер 4-ші қалалық емхананың жанұялық дәрігерлік амбулаториясының меңгерушісі Баймұрат Жолдыбақытжанқызы. Мен сіздерге ревматоидты артрит кезіндегі тегін дәріні қалай алу керек жөнінде мағлұмат беремін. Ревматоидты артритке тоқтала келетін болсақ, ревматоидты артрит дегеніміз дәнекер тінінің бұзылысынан жүретін созылмалы ауру. Ревматоидты артрит көбіне инфекциялық факторлардың және генетикалық факторлардың әсерінен пайда болады. Және де бұл ер адамдарға қарағанда әйел адамдар жиі кездеседі. Белгілері ірі буындар, тізе, иық, шынтақ буындарында көп пайда болады. Осы шағыммен науқас учаскелік дәрігеріне келіп қаралып, учаскелік дәрігер ревматоидты артрит диагнозын қою үшін зерттеулер диагностикалық және ревматологтың кеңесіне жібереді. Науқас бұл барлық тәжірибеден өткеннен кейін учаскелік дәрігеріне келіп, диспансерлік есепке тұрады. Диспансерлік есепке тұрғаннан кейін тегін кепілдендірілген медициналық көмек шеңберіндегі және әлеуметтік сақтандыру арқылы тегін рецепт алады. Ол дәрілер көбін айта кететін болсам, метаджек, метапрет, лифно дәрілерін жылына алып отырады тегін. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.